Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Бүгін біз 53-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы бұрынғы өткен шақ плюс еді, давно прошедшее время плюс еді. Формула основа плюс ған-ген, қан-кен плюс еді плюс ң-ңыз. Сұрағы не істеген еді, что делал, что сделал. Барған еді ходил, көрген еді видел, айтқан еді говорил, көрсеткен еді показывал. Жіктелуі спряжение. Мен айтқан едім, сен айтқан едің, сіз айтқан едіңіз, ол айтқан еді. Мен көрген едім, сен көрген едің, сіз көрген едіңіз, ол көрген еді. Я говорил, ты говорил, вы говорили, он говорил. Я видел, ты видел, вы видели, он видел. Көпше түрінің жіктелуі, спряжение множественного числа. Біз айтқан едік, сендер айтқан едіңдер, сіздер айтқан едіңіздер, олар айтқан еді. Біз көрген едік, сендер көрген едіңдер, сіздер көрген едіңіздер, олар көрген еді. С помощью глаголов бұрынғы өткен шақ со вспомогательным глаголом еді можно построить несколько видов предложений. Первое. Данная конструкция обычно используется в первой части сложного предложения. В последующем рассказывается о том, что произошло вследствие этого события, или излагаются последовательные действия. Мен өткен аптада құрылыс базарына барған едім. Жаңадан шыққан заттар көп екен. Я на прошлой неделе ходила на строительный рынок. Появилось очень много новинок. Кеше жаңбырдан соң ағаштың бұтақтары жерге құлаған еді. Соларды жинадық. Вчера после дождя ветки деревьев упали на землю. Их собрали. Өткен айда түйіндеме жіберген едім. Бүгін мені сұхбатқа шақырып жатыр. В прошлом месяце отправляла резюме. Сегодня меня зовут на собеседование. В этих предложениях глаголы давно прошедшего времени можно заменить на глаголы с суффиксами «dd», «tt». Например, мен өткен аптада құрылыс базарына бардым. Жаңадан шыққан заттар көп екен. Кеше жаңбырдан соң ағаштың бұтақтары жерге құлады. Соларды жинадық. Өткен айда түйіндеме жібердім. Бүгін мені сұхбатқа шақырып жатыр. В этих предложениях, хотя мы данную конструкцию заменили глаголом прошедшего времени, смысл предложения не поменялся. Но стилистически это будет выглядеть проигрышно. Второе. Когда содержание второй части предложения противопоставляется тому, о чем говорится в первой части. Автобус ауылдан ерте шыққан еді. Дөңгелегі жарылып, жолда біраз тұрып қалды. Сөйтіп, қалаға кеш кірді. Автобус рано выехал из аула, но в дороге малость задержались, так как спустило колесо. В город заехали поздно. Ол досына әдейі хабарласпай барған еді. Бірақ досы үйінде болмай шықты. Аздап күтуге тура келді. Он пошел к другу специально, без звонка, но друга не оказалось дома. Пришлось немного подождать. Біз керекті кітапты іздеген едік, бірақ таппадық. Мы искали нужную нам книгу, но не нашли. Третье. Глаголы в давно прошедшем времени с «еді» встречаются в примерах, где дается оценка действиям или предметам. Мен бұл аяқ киімді өткен аптада сатып алған едім. Өте ыңғайлы. Я эту обувь купила на прошлой неделе. Очень удобная. Досым балаларына ақылды ойыншық сатып алған еді. Пайдалы болды, ойлауға үйретеді. Подруга купила детям умную игрушку. Она оказалась полезной, учит думать. Әпкем жүн көрпес сыйлаған еді, ол өте жылы. Сестра подарила шерстяное одеяло, оно очень теплое. Біздің спортшылар жарысқа жақсы дайындалған еді, бірінші орын алды. Наши спортсмены, хорошо готовясь к соревнованиям, получили первое место. Сен ерте келген едің ғой, әлі кірген жоқсың ба? Я, бүгін үлкен кезек. Ты же рано пришел, до сих пор не зашел? Да, сегодня большая очередь. Ауырып қалғансың ба? Я, кеше жаңбырдың астында қалған едім, мұрным бітіп қалды.
Заболела, что ли? Да, вчера осталась под дождем, нос забился. Сіз былтыр той туралы айтқан едіңіз, той болды ма? Я, болды, жақсы өтті. Вы в прошлом году говорили о свадьбе, она состоялась? Да, хорошо прошла. Дорогие друзья, если вам понравился урок, ставьте лайк, подпишитесь и оставляйте комментарии. Заранее вас благодарю.